Биыл нөмір үшінші қалалық емхананың құрылғанына 10 жыл. Бүгінде емдеу мекемесі 73 мыңнан астам адамға сапалы медициналық қызмет көрсетіп келеді. Арна тілшісі Нұрбол Балғабеков медицина қызметкерлері күні қарсаңында аталмыш ұйымның дәрігерлерімен кездесіп, тілдесіп қайтты. Сюжетке назар аударайық. Это была моя давняя как бы мечта. Где-то уже с класса 4-го, наверное, сам тяжело переболел как бы заболеванием. Армансыз адам қанатсыз құспен теңдемекші Абылайхан Баяндин бала кезінен медицина саласын таңдаған. Бүгінгі күні ол өз мақсатына жетті. Мектеп бітіріп барлық жастар сияқты арман қуып Нұрсұлтан қаласындағы медициналық университетіне түсіп аяқтап шығады. Қазір таңда халатты Абзалжан нөмір үшінші қалалық емханада жалпы тәжірибелік дәрігер болып жұмыс істеп жатыр. В классе 3-4 переболел заболеванием. Мен мектепте оқып жүргенде жаман аурумен ауырып қалдым. Екі айдан астам уақыт ауруханада жатып, қуанышқа орай толығымен емделіп шығып, аяққа тұрдым. Содан кейін медицина саласында еңбек етемін деп шештім. 2016 жылы жоғары оқу орнын тәмамдағаннан соң туған жеріме оралып, нөмірі 3-ші қалалық емханаға жұмысқа орналастым. Әрине, бас кезінде қиындық болды, бірақ 2-3 айдың ішінде тез үйренісіп кеттім. Былтыр вирус өршіп тұрған шақта инфекциялық ауруханада да жұмыс істеп, коронавирус инфекциясымен күрестім. Жұмысымыз оңай емес екенін түсінген шығарсыздар. Биыл нөмірі үшінші қалалық емхананың құрылғанына 10 жыл. Бүгінде емханаға 73 мыңнан астам қала тұрғыны тіркеулі. Осы уақыттың ішінде емдеу мекемесі ауыз толтырып айтарлықтай көптеген жетістіктерге жетті. Осыдан 3 жыл бұрын мұнда Сухомед қосымшасы іске қосылды. Оның көмегімен дәрігер қабылдауына немесе үйге шақыртуға болады. Сондай-ақ аталмыш медициналық мекемеде электрондық кезек те құрылған. Ал 2013 жылдан бері денсаулық мемлекеттік бағдарламасы іске қосылып, жалпы тәжірибелік дәрігердің учаскелері құрылды. Сондай-ақ шаһарда емдеу ұйымының филиалы да ашылды. Мамандардың жетіспеушілігі болған. Ол кездерде бізде мамандар болған, бірақ жерде. А қазіргі уақытта бізде осындай мамандар, мінекей, барлық мамандарымыз бар деп ойлаймыз. Биылғы жылы бізге 19 дәрігер келеді. Емханамыздың жұмысы 10 жылдың ішінде жақсарды деп ойлаймын. Әрі халыққа қызмет көрсету жағдайы да жақсарды дейміз. Филиалымыз біздің 18 жылдан бері істеп жатыр. Филиалдағылар олар осы мінекей біздің емхананың 1/3 көрсетеді. Мәриямгүл Сариева нөмірі үшінші қалалық емхананың ашылғаннан бастап еңбек етіп келеді. Бас кезінде қиыншылықтар болмады емес болды. Дегенмен барлық қиындыққа жақсы ұйымның арқасында тойтарыс бердік дейді. Бүгінгі күні халатты Абзалжан жалпы тәжірибелік дәрігер қызметін атқарады. Ол күніне 1700-ден астам тұрғынның денсаулығына жауапты. Бастағанда тек қана 2 врач бастап еді. Қазір міне біраз врачтарымыз көп. Осы кезге дейін біраз жаңадан дәрігерлер келді. Сол кезден бастап біздер барлық учаскелерді бәрін қалыпқа келтіріп, жұмысымызды қазір жасап жатырмыз. Осының бәрі біздің ұжымның ауызбіршілігінің арқасында біздің бас дәрігеріміз Әлия Жақсылыққызының арқасында, сол кісінің еңбегінің арқасында біздер осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Алдағы уақытта да халаттылар бір орында тоқтап қалмақ емес. Олар бұқараның ыңғайлылығы үшін өзге де жобаларды енгізуді қарастырып отыр. Бір сөзбен айтқанда, тұрғындарға сапалы медициналық қызмет көрсету үшін бар жағдайды жасамақ. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесімен құттықтағым келеді. Бәріне денсаулық тілеймін. Отбасында амандық болсын. Осы бүкіл елде пандемия болып жатыр, мына коронавируспен, соны бәріміз жақсы бірігіп, осыны жеңіп шығуға атсалысып жатырмыз. Нұрбол Балғабеков, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.